Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен өте дәмді әрі тез дайындалатын 10 минутта жасалатын таңғы ас әзірлейтін боламыз. Ол үшін біздерге лаваш қажет болады. Осы лавашты өзімізге ыңғайлатып турап алатын боламыз. Бөрек секілді үшбұрыштап турасаңыздар да болады, бірақ осылай жасасаңыздар өте ерекше көрінеді. Міне, енді осындай үшбұрыштар жасайтын боламыз. Біздер мұнда пюре қосып жатырмыз. Сіздер сиыр қоссаңыздар да, колбаса қоссаңыздар да, басқа ішіне салма салсаңыздар да болады. Міне, шет жағын осылай сулап жібереміз, сонда жабысып қалады лаваш. Міне, дайындап болдық. Енді осыны азғантай май құйып алып, соған кішкене қуырылатын боламыз. 1 минутта тез қуырылады, сондықтан сәл қызарса жеткілікті, қытырлап өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде істеп көріңіздер. Егер сіздерге рецепт ұнаса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Біздің арнаға жазылып қойыңыздар.